Қазақ халқы қашанда отбасын құруға ерекше қараған. Текті жердің қызы бізге келін болды деп мақтан етіп айтып жүрген. Сондай-ақ болашақ келіннің отбасында қанмен берілетін аурудың бар жоғын білетін болған. Ал бүгінде медицина дамыған уақытта генетик дәрігерлердің айтуынша, елімізде тұқым қуалайтын аурулардың екі түрі бар. Сондай-ақ олардың алдын ала анықтауға болатынын айтады. Қазақстанда екі ғана ауруға пока тексеріп жатырмыз, жаңа айттым, бұл фенилкетонурия ауруы және қалқанша безінің тұқым қуалайтын гипотиреоз, да, врожденный гипотиреоз. Фенилкетонурия деген ауру бұл жаңа ата-аналары бұл аурумен ауырмауы да мүмкін. Бала туылған кезде бұл сырт көзге көрінбейді. 6 айға дейін клиникасы болуы мүмкін. Жаңа туылған кезде балада дерматит болуы мүмкін. Шашының ағаруы балада уже үлкейе келеді. Жаңа көзінің, мысалы, қара көзді бала болатын болса, жаңа көзінің көкшіл бола бастауы мүмкін. Жүктілікті жоспарлау кезінде қыз-келіншектер түрлі тексерулерден өтуі тиіс. Соның ішінде қанмен берілетін ауруларға қатыстылары да бар. Дегенмен халқымыздың менталитетіне байланысты аяқ асты жүкті келіншектерден кейін түрлі ауру сәбилер дүниеге келеді. Тіпті кейде баланың ауруын асқындырып келетіндер де бар, дейді генетик. Бізде болды бір жағдай, қазір ол бала учетта тұр, 5-6 жасқа келіп қалған кезде келді, сондай уже признактарымен келді. Клиникасы сондай, уже ақыл есінде кемістік болады. Задержка психомоторного развития, да, бала сөйлей алмайды, жаңағы ақыл ойының кемістігі болады. Психиатрда учетта тұрып, уже бізге тексерілуге жіберілді бала. Халық арасында дауна ауруы тұқым қуалайды деген қате түсінік бар, дегенмен бұл дерт сыртқы факторлардың әсерінен болатынын айтады. Дауна ауруының пайда болу себебі өте әртүрлі. Радиацияда жұмыс жасаса, қазір экологический факторларға байланысты да, көптеген инфекцияларға байланысты да болуы мүмкін. Дәрігерлер дені сау баланы дүниеге әкелуге ниетті ата-аналарды алдын ала мамандарға кеңес алуға шақырады. Оның тиімді тұстарын былай деп түсіндіреді. Бізде медико-генетический кеңес беру дейді. Бұл қандай аурумен ауырылды, тұқымда қандай ауру болды, атадан балаға беріліп отқан аурулар туралы дерек жинап келу керек. Бізге отбасын жоспарлау, баланы жоспарлаудың прогноз береміз бізді, прогноз для потомства де. Бұл деректер жиналып, жас отбасы келіп бізге осындай бізде электронды родственный қан аралас неке болса, бұндай жағдайларда қандай аурулардың бұл кездесу мүмкіндігі бар. Соны тексеретін специальный ДНК диагностика бар. Мамандар туыстық қатынастары бар адамдардың балаларында кез келген аурудың асқынған түрі кездесетінін айтады. Сондықтан болар дана халқымыз 7 атадан асқаннан кейін барып неке құруға рұқсат берген екен. Осыдан да болар атам заманнан қазақ халқы қаны таза ұлттардың бірегейі болып саналады. Алиса Манова, Алтынбек Даутов, Арайлы таң.